Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Назарларыңызға Емен жарқын бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз. Студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі жазушы, драматург, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының және құрмет орденінің иегері Сұлтанәлі Балғабаев ағамыз. Аға, арнамызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Қазір қайдасыз? Енді қазір мен былай жұмыс жағынан келетін болсам, өзі жасым бей 70-ге келді, оған қарамастан әртүрлі жұмыс істеп жатырмын. Ең бірінші ресми жұмысым, мен дүниежүзі қазақтар қауымдастығы төрағасының орынбасарымын. Оның сыртында мынау Жүргенов атындағы өнер академиясының профессорымын, курс жетекшісімін. Былтырға шейін Алтын бесік деген журнал шығарып келдім. Ал оның сыртында қоғамдық жұмыстарым бар. Ол қоғамдық жұмыстарым бірінші, мен мынау Қазақстан жазушылар одағының драматургия кеңесінің төрағасымын. Партиясы жанындағы Мирас деген қоғамдық кеңес бар, мәдениетті талқылайтын, соның мүшесімін. Сосын Қазақстан мәдениет және спорт министрлігінің жанында театр өнері жөніндегі комиссия бар, соның мүшесімін. Бұл менің жаңағы қоғамдық жұмыстарым. Енді өзім шығармашылық жұмыстарым бар. Ол пьеса жазу, осы бүгінгі шейін осы күн демей қояйын. Театрлардан түрлі тапсырыстар түседі, ұсыныстар келеді. Сосын өзім сол пьеса жазумен айналысып жатырмын. Бір сөзбен айтқанда, енді мынау жасыңыз 70-ге келсе де әлі де жаңа аттан түспей келесіз кәдімгі. Енді мынау сіздің шығармаларыңыздың аттары Алтын сағым, Құм мен қызғалдақ, Шөл, Дала мен дария болып келеді. Соған қарап, енді мынау Қазақтың кең байтақ жазирасын жаныңызға жақын тұтатыныңыз байқалады. Әлде біз қателесеміз бе? Жоқ, дұрыс. Енді мені жазушы еткен, жалпы менің өзім туған жерім деп есептеймін. Менің туған жерім бұл енді атақты Мұстапа Шоқайдың туған ауылы. Ол тек қана бір ауылдан. Біздің мысалы менің жаңағы жас кезімнен, кішкентайымнан есімді біліп жаңағы жүрген жерім, біздің әке-шешеміз Базарбай қойшы болған кісі, сол Нақшоқыда, сол Мұстапа Шоқай тұрған жерлерде қыстаған. Жазда біздің қыстауымыз мынау Сұлтөбе дейді, сол Сұлтөбе қазір 1 май ауылы бар, соның астында бір үлкен халқоз болған, сапқоз болған. Осы темір жолдың бойында бұның тұрған жері, мына жағында Ораза Ишан деген атақты мына дін қайраткері болған, ол да біздің ауылдан, ол бұл Сыр бойында. Біздің қыстауымыз сонда Сыр бойында, Сырдарияның бойында болса, ал енді жазда күн мынау күн жылына осы сәуір айының басында біз Сарсуға көшетін болғанбыз. Сарсу деген бұл Телігөл, аяғы Телігөл құяды. Сарсу атақты Қазақстандағы белгілі өзендердің бірі, бұл басын Қарағанды жақтан алады. Ал енді Телігөл деген бұл баяғы замандарда Телігөл болатын себебі бұған Сарыарқадан Сарсу келіп құйған, мына Шу жағынан келіп, мына Шу өзеніне келіп құйған. Сондықтан екі өзенді тел емгеннен кейін бұны Телігөл деп атаған. Осы кең ұшан байтақ кең далада менің балалық шағым, жасым 20-ға келгенше осы далада өтті. Мен дүниеге деген көзқарасым, жалпы жазушылыққа бейімділігім осы даладан қаныма дағды деп ойлаймын. Оның үстіне шешем Балшай ақындығы бар кісі болған, содан нағашыларым жағынан жаңағы ақын кісілер болған, содан дарыған болу керек. Демек менің жаңа жазушы болуыма осы Сыр мен Сарсу үлкен әсер етті. Дүниеге деген көзқарасымды қалыптастырды. Мен мектеп бітіргеннен кейін 2 жыл осы далада қой бақтым, содан кейін университетке түстім. Сондықтан да менің жаңағы прозалық шығармаларым түгелге жоқ, өзімнің туған жерім туралы. Бір жағынан енді мына жапан дүзде елсізде қойдың соңынан жүру бір адамның бір қиялына қанат байлайды емес пе мысалы? Мен өзімнің маңдайыма жазып қойған өзімнің дағдығым бар деп есептеймін. Оған және талай рет жаңағы куә болдым. Мысалы мен пысықсынып осы тез пайда таба қояйын деп ұмтылсам, ол жұмысым алға баспайды. Сосын біреуден бір тиын пайда көруге болмайды маған. Оны мен талай рет көзім жетті. Сондықтан мен өмірімде ешкімнен бұл көлденең пайда көрген емеспін. 5 жасымда шешем киіз үй тұрып жатыр еді. Мен ана жалғыз өзі киіз үй тұрады. Шаңырақты бақамын көтертті де маған сүйемілдеп тұрады. Өзі ана оқуды байлай бастайды. Мен 5 жастамын. Сүйемілдеп тұрам анан. Сол кезде апа, мен ақын боламын дедім. 5 жасымда. Ол мен ақынды қалай боламын, оны неге айттым, өзім таңғаламын. Басқа мамандықты мен мүлдем ойлаған жоқпын.
мектепті. Сол содан бастап, мына кішкентайымнан бастап кітап оқи бастадым, айттым ғой мен. Әкем сол ана 5 жасымнан бастап жазуды былай өзімше қағазға шимайлаймын, жазып атамын деп ойлаймын. Ол сөйтсе машина екен. Сосын әкем айтты, бұл жазу деген бұндай болмайды деп. А деген былай, Б деген былай деп өзі шала сауаттылау кісет үйретті. Шешем жаңағы әліппе кіріп, сол әліппені оқып, өзім үйде жүріп, сосын жаңағы батырлар жырын оқыдым. Мен 7 жасымда батырлар жырынан үзінді білетінмін. Мектепке сыныпқа, бірінші сыныпқа барғанда соны оқы, жаңағы мұғалім не білесің дегенде соны зулатып оқи бастаған, айта бастағанда мұғалім көзі бақырайып кетті, мынау қайдан шыққан деп. Иә. Сондықтан енді мен содан бастап дайындалдым. Енді біздің мынау о заманда қазіргідей, қазір қарасаңыз көшеде, автобуста, барлық жерде балалар анау телефонға үңіліп бара жатады ғой, смартфон ба? Соған бізде тек қана кітап оқыдық. Сондықтан мен кішкентайымнан бастап кітапты қолыма түскенін бәрін оқыдым. Енді соған менің мынау 2 жыл қой баққанда мен бүкіл ен даланы сарсуынан анау Жезқазғанға шейін 2 октан түгел аралағаным ол даланың бір жақсы қонышымда кітап жүреді. Сосын жаңа қиялдауға, неше түрлі дүниені көруге, тіптен табиғаттың өзін басқаша көресің ол жерде. Сіз 80 жылдардың басынан осы драматургияда қызмет етіп келесіз. Осы жанрға сіз әдейі саналы түрде арнайы дайындықпен келдіңіз бе? Әлде бір белгілі бір жағдайлар түрткі болды ма мысалы? Енді мен өзім жалпы пьеса жазамын деп еш уақытта ойлаған жоқпын. Жаңағы маңдайына жазып қояды дегеннен шығып отыр. Мен пьеса жазамын деп ойлаған жоқпын. Мен әуелі ақын болдым, сосын журналистикамен, сосын прозамен осы бірінен кейін бір кітап шығарып қызу жұмыс істеп жатқан едім. Бір күні мынау Төлен Әбдіков деген атақты жазушымыз бар. Осы қазіргі көзі жазушылардың ішіндегі ең классик тұлғалардың бірі. Соның «Біз үшеу едік» деген пьесасы қойылады. Түгін соған кездейсоқ барып қалдым. Сол пьесам маған үлкен әсер етті. Содан кейін ойландым, мен неге пьеса жазбаймын? Сөйтіп жаңағы барып кітапханаға, бірақ пьеса жазайын десем оның қалай жазатынын білмеймін. Сосын кітапханаға барып отырып, орталық кітапханаға. Бұл пьеса деген не екен деп жаңағы оны қайтадан қарап, оны зерттеп, оны қалай жазылады, тіптен басы тақырыбы қалай қойылады, соның бәрін зерттеп, содан қыз 20-ға толғанда деген пьеса жаздым. Оны сол кезде мәдениет министрлігі өткізген, содан Райымбек Сейтметов деген кісі қабылдап, содан сахнаға шығып кетті. Жалпы осы мынау айтатыныңызды көпшілікке жеткізуде осы драматургияның жалпы мына пьесаның дейміз қандай ерекшелігі бар? Мынау драматургия деген бұны қиын деп бәрі айтады, жұрттың бәрі айтады, қиын жанр дейді, бірақ бұны кім көрген жазады қазір? Бұның ең үлкен кемшілігі осында. Мына драматургияның ең бірінші ерекшелігі залға кемінде бір ең аз деген 300-400 адам келеді. Сіз сол 300-400 адамды кемінде 1.5-2 сағат қызықтырып ұстап отырыңыз. Оны сіз ол үлкен, ең үлкен драматургияның ерекшелігі осында. Егер сіздің ол осы телеарнаның хабарына да байланысты. Кез келген дүние, әсіресе театрда сахнадан қойылып жатқан шығарма, ол халықты жаңағы біткенше қызықтырып отыру. Бұл өте қиын әңгіме. Сосын екінші, бұнда жаңағы ойды газеттегідей сияқты тікелей айтуға болмайды. Оны астарлап, былай тұспалдап, солай қып жеткізу керек. Сосын пьеса көркемдік сапасы мықты болу үшін ол белгілі бір уақытты, белгілі бір заманды ғана емес, кез келген заманға ол жарай беретін болу керек. Мысалы Шекспирдің бүгінгі заманға келетіні, Шеховтың заманға келетіні, бүгінгі заманға келетіні осы. Осындай ерекшеліктерін меңгерген адам ғана драматург болады. Енді мынау сіздің пьесаларыңызда негізінен мынау отбасының бірлігі, отбасындағы тәрбиенің маңыздылығы арқау болып жатады екен. Жалпы мынау өзінің бала шағасын асырау қамында жүрген қарапайым отағасы, үй шаруасындағы әйел, мынау тәуелсіздігіміздің бүгінгі өміршеңдігінде қандай үлес қоса алады? Енді ең басты ол драматургияның ең басты театрдың міндеті адам тәрбиелеу. Ол жаңағы саясат айту емес, өкінішке орай біздің жаңағы біздің пьесалар тарихты айту емес. Мысалы бүгінгі заманда біздің пьесаларымызда тарихи уақиғаларды кітаптан көшіріп алады, сахнаға шығарады, ол дұрыс емес. Ол ең бірінші мәселе адамды тәрбиелеу, адамның жанын тәрбиелеу, жақсылыққа тәрбиелеу, оны ойландыру, оны өзінің кемшілігін сен сондайсың кем көзінен шұқып айтпай, оны астарлап айтып, сонда ол адам соған бірінші әсерленсе, оған
оған қызықса, сосын сондағы ана айтылып атқан кемшіліктің өзінің кемшілігін көрсе, сосын ойланса, ең басы ойланып қайту керек. Соған жету керек. Адамжанның ішкі иірімдерін соған қойған, соған. Ең басы өкінші қой, бізде қазір тарихи әңгімелерді көбірек айту. Мен оған қарсы емесім, бірақ ол драматургияның заңы емес, драматургия ол ғылым емес, тарихты айтып беретін. Ол болмаса публицистикалық мақала емес, но саяси әңгімені айтып кететін. Ол адамның жаны. Ол ежелгі Рим драматургтан бастап, кешегі Әуезовке шейінгі осы жолмен келе жатыр. Өкінші қой, бүгінгі қазақ драматургиясында осы мәселені шамалы бұрмалаушылық бар. Енді кез келген көркем шығарманың ол несі негізгі арқауы адам ғой, мысалы. Енді ол бекер емес, өйткені мемлекет мықты болу керек дейміз. Мемлекет мықты болу үшін оның адамдары, соның ішінде мына отбасы мықты болу керек дейміз. Жаңағы сұрағымызға қайта оралсақ. Мысалы, қарапайым отағасы, үй шаруасында әйел, ол өз қандай үлес қоса алатын болса, қарапайым адам. Ең бастысы, жалпы біздің Қазақстанда бәрі бар. Ең бастысы мүмкіндік бар. Мына тәуелсіздіктің жаңағы ол мен саяси әңгіме айтып отқан жоқпын, тәуелсіздік үлкен мүмкіндік бар. Ең бүгінгі таңда әрбір адам өзінің отбасын дұрыс ұрпақ тәрбиелеу. Бұл өте маңызды. Екінші, мүмкін болғанша баласының көбірек болуы. Әсіресе біздің Қазақстанда жағдайда әрбір адам өзінің отбасын, өзінен бастау керек. Өзінің отбасы, өзім қандай адаммын, өзімнің отбасым қандай, бала шағам қандай дегенді соны бірінші орынға шығарса, ол бәрі алға басады, онда үлкен проблема жоқ. Осындай бір әңгіме қозғалған кезде кім болса да енді өзінің ата-анасын, оның тәрбиесін еске алатын сөзсіз. Сіздің жаңа өскен ортаңыз мысалы, сіздің алған тәрбиеңіз қандай еді? Енді менің әкем Базарбай, ол қойшы болған кісі, шешемде жаңағы ақындығы бар кісі, бұлар қарапайым ауылдың жаңағы адамдары ғой. Бірақ бізде мысалы менің әкем жаңағы біреуге бірдеңе ең үлкен мәселе қоятын талабы ешкімге жамандық жасамау, ұрлық жасамау, ол үлкен әңгіме болды. Өйткені біздің елде жаңағы қой бағып жүреміз ғой, ен дала, сондықтан біреудің малын біреу ұрлап кетеді, болмаса біреу малы қосылып кетеді. Сондай жағдайда әкем еш уақытта біреудің ала жібін аттамау дегенді бізге үйретті. Сондықтан мен сосын мүмкін болғанша біреуге жақсылық жасау деген. Әкеміз оны құлағымызға үйтпейді деп айтқан жоқ. Ол күнделікті жұмысында, күнделікті әңгімесінде, күнделікті тіршілігінде, мысалы біздің жаңағы қаңғып жүрген екі-үш қой қосылып кетсе, әкем айтады, міне осындай екі-үш қой қосылып кетті, ен таңбасы мынан да иесі бар ма екен деп жұртқа айтып жүреді. Сосын бір уақыттарда біреу келіп, мынау менікі екен деп алып кетеді. Келесі сұрағымыз аға, мынау аударма туралы болмақ, яғни көркем аударма жөнінде. Сіздің шығармаларыңыз басқа қандай тілдерге аударылды? Жалпы және мына бүгінгі аударманың бүгінгі жағдайы қандай? Бұл үлкен әңгіме деуге болады. Енді мен аудармамен тікелей айналыспаймын. Мен мына дүниежүзі қазақтарында 25 жыл жұмыс істеп жүрмін. Мен шетелдің бәрімен жұмыс істедім. Мен өзімнің жаңағы 7-8 прозалық кітабым бар. Мен соны аудартуға осы ынталы болмадым. Қазірде оның ең басты себебі мынада. Ол аударма жақсы болу үшін оны аударған көркем шығарма болу керек. Егер аударма дұрыс болмаса, оны аударғанда, мысалы, түрік тілін аударса, орыс тілін аударса, болмаса, ағылшын тілін аударса, ол аударманың екі түрі бар. Бұл жолма-жол аударма деп аталынады, екіншісі көркем аударма. Мен енді мына бізде шығып жүрген кітаптардың біразын мына сол шетелдерден сұраймын ғой, мына қалай аударма. Білетін адамдар айтады, бұл жолма-жол аударма. Бізге жаңағы мен француз тілінен шығардым, ағылшын тілінен шығардым, қытай тілінен шығардым деп алып келеді. Ол шынында ол жолма-жол аударма болғаннан кейін оны енді біреу оқиды ғой, сол елдің адамы. Ой, мынау қазақтың жазушысы мынау ма деп ойлайды. Сондықтан мен өз басым аудармаға мына әсіресе мына проза шығармаларымды орыс тіліне жолма-жол аудартып қойдым. Оны бірақ оған кіріскен жоқпын. Оның ең басты себебі өзімнің мысалы қытай тілін, кез келген тіліне аударған шығармамның сол ана маған ана сол елден абырой келе ме, жоқ? Ол уайымдатады дейсіз ғой. Ол әлде оқыған адам ба, қазақтың жазушысы мынандай ма? Сондықтан мен мынау жасыратын жоқ. Енді иншалла қазір біздің
шығармаларымыз, қазақ шығармалары мынау неге аударып жатыр ба, әкеп жақсылап өткізіп атады. Ең басы аударманың көркемдік сапасын қарау. Егер ол аударма сол шығарманың шын мәнінде қазақ тіліндегі көркемдік сапасы мен оның жаңағы кезгіген шет тілге аударылған көркемдік сапасы кемінде тең болатын болса, оны қоштау керек, ал енді төмен болатын болса, оны қою керек. Ал енді мен пьесілерім аударылды, пьесілерім болғанда өзіміз Қырғызстан, Өзбекстан, Қарақалпақ театрларында көп қойылды. Ол аудармаларында мен барып көрдім, мен ол ана пьесінің аудармасы онша қиын болмайды, өйткені ол ана диалогтар ғой. Сондықтан олар өздеріне ол бейімдеп аударады, одан қорықпауға болады. Ал енді прозалық шығармалардың аудармасын аударған кез келген автор мен өтінемін, аударғандар дұрыс насихат қатты мақта жаңағы әкеп халыққа мен бәлен тілде шығып атқым дұрыс, бірақ бұл бірінші автордың өзіне пайда келтіре ме, жалпы қазақ әдебиетіне пайда келтіре ме, зиян келтіре ме, осында ойлану керек. Аға, енді сіз мынау 90-шы жылдардың басынан мынау дүниежүзі қазақтары қауымдастығына төрағасының орынбасары болып жұмыс істеп келесіз. Осы мекемеде, осы ұйымда жұмыс істеу жалпы сізге не берді, сіз не түйдіңіз өзіңіз? Ең бірінші 25 жыл ішінде мен жаңа айттым ғой, мен өзім ешқайда, мен осы жасыма шейін бірнеше жерде жұмыс істедім, жаңа айттым, біраз ешқайда мен жұмыс сұраған емес едім. Осыған да жұмысқа мен кездейсоқ келдім. Бұған келген себебім, енді мына Қалдырбек Наймабаев деген кісі болды, жазушылар одағын басқарды, менің тікелей осы жаңағы қауымдастыққа келуіме сол кісі жұмысқа шақыртып алып, 1991 жылы елбасы Түркияға барған кезде тәуелсіздікті әлі алып та толық өлмеген кезімізде осы дүниежүзі қазақтарының құрылтайын өткізуге мәселе көтерген, ол кісі Қалдырбек Найманбаевқа тапсырған. Соған байланысты қалекең мені шақырып, оның жауапты хатшысы қылып құрылтайдың ұйымдастыру жаңағы комиссиясының жауапты хатшысы болып жұмыс істеп, содан бері істеп келе жатырмын. Енді оның бүкіл жаңағы осы қауымдастығының оның құрылуы, тіркелуі, оның қазіргідей дәрежеге жетуіне белгілі бір дәрежеде үлес қостым. Ал енді не берді деген кезде, мен ең бірінші көргенім, мен дүниежүзінің біраз жерін осыны қауымдастығына қарсы араладым. Осы қазақтар тұратын Европа, Азия, осы біраз жерлерді араладым, сол жердегі ағайындармен таныстым, олардың Қазақстанға келуіне үлес қостым, танымал болуыма да өзімнің азаматтық жаңағы міндетімді қазақ халқының алдында атқаруға біраз оның пайдасы тиді. Елге ел қосылса құт дейді ғой. Мынау енді шетте жүрген атамекенге оралған шетте жүрген қандастарымыз біздің мынау әдет ғұрпымызды, ана тілімізді өзінің тұғырына қондыруға қандай үлес қосты? Бұл ұшан теңіз үлес қосты. Жалпы біздің мынау ең үлкен байлығымыз бұл шетелде қазақтар. Өйткені шетелде қазір 5 миллиондай қазақтар бар. Бұл бұның ең үлкен пайдасы, бұл қазақтың басым көпшілігі бүгінгі шейін, әсіресе Қытайдағы, Өзбекстандағы, Моңғолиядағы қазақтар, тіпті мынау біздің Ираннан, Ауғанстандан келген қазақтар да өзінің ана тілін өте жақсы сақтаған. Ал енді Қытайдағы қазақтардың жалпы мәдени дәрежесі, ұлттық мәдениеті, ұлттық әдебиеті, ұлттық өнері Қазақстаннан еш кем емес деуге болады. Мысалы, мен бір мысал айтайын, мен таза қазақша сөйлейтін телеарнаны бірінші рет Пекинде көрдім. Пекинде ертеден кешке шейін бір телеарна қазақша көрсетіп отырды. Шетте жүрген қазақтарды елге жинау жөніндегі мына президент шешімінің тарихи, саяси және әлеуметтік маңызы қандай? Президент Назарбаевтың ең үлкен тарихта қалатын ең үлкен істерінің бірі шетелдегі ағайындардың басын қосу. Ал енді өзімізбен көрші мынау Өзбекстан, болмаса Тәжікстан, бұлардағы шетелдегі өзінің қандастары бізден аз болмаса кем емес, бірнеше миллион. Көп болмаса кем емес дейсіз? Кем емес, онда да бірнеше миллиондаған көршілер отыр. Осылардың бірде біреуі не Тәжікстан, не Түркменстан, не Өзбекстан, бірде бір өзінің қандасын көшіріп өткен жоқ. Ал енді осы тұрғыдан келгенде бұл үлкен әңгіме, сондықтан бұл мен осыны әр жерде айтып жатамын. Сондықтан бұл біздің тәуелсіздігіміздің ең үлкен нәтижесінің бірі осы. Ал енді тәуелсіздік болмаса, мен сол қазақ жиналатын еді деп ойламаймын. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығында жұмыс істеу
сіздің шығармаңызға белгілі бір деңгейде өзінің әсері болды ма? Жалпы дүниеге деген көзқарасымды, сосын ол жағдағы мәдениеті қандай, мен көп нәрсені қазір, мысалы, журналист ретінде де, қаламгер ретінде де, мен басқаша қараймын. Бір мәселе көтерілсе, мысалы, мен оны Қазақстанның, емес, жалпы өркениетті елдер қалай істеп жатыр? Соны тұрғысынан қараймын. Сондықтан осы жағынан менің мынау публицистикалық мақалалар жазуыма үлкен әсер тигізді. Аға, сіз енді мына белгілі көсем сөзші ретінде, белгілі публицист ретінде талай жаңағы өткір мәселелерді кезінде қоғамда көтеріп жаздыңыз. Соның ішінде мысалы ана тіліміздің аянышты жағдайын жаздыңыз кезінде, және мынау арақ жеңеме, қазақ жеңеме деген мақалаңыз болды. Осы мәселелер жалпы мынау қазіргі жағдай, осы мәселелердің қазіргі жағдайы қандай? Ана тіліміздің жамынау ішімдік мәселесінің мысалы қоғамымыздағы бүгінгі жағдайы қандай? Менің осы екі мәселе мені қуандырады. Неге дейсің ғой? Мен мысалы тіл мәселесінде дәл осындай жағдай болады деп ойлаған жоқ. Мен қиялыма кірмеген жағдай. Енді қазір тіл жөнінде айтып отыр ғой жұрт. Мысалы, тіл жөнінде. Мен сол кезде ойлаймын, ол бүгінгі заманда мен көріп айтып отыр. Ал енді осыдан 25-30 жыл бүгінгі жағдайды салыстырғанда аспан мен жер дейді. Мысалы, мен 1972 жылдан кейін мынау Көкшетау, мынау Ақмола, ол кезде Целиноград облысы, Павлодар жағына қараймыз ғой. Барып ауылдарға барамыз. Кілең қазақ ауылы, сосын қазақ мектепте ғана бізде журналистер болғасын, газет журналға жазылды деп насихаттауға барамыз. Кілең қазақтар жиналып алған қазақ ауыл. Бірдегі бас ұлттың өкілі жоқ. Барсаң, сосын енді қазақ мектебі, мына мен Білім және Еңбек деген журнал істеймін, Білім және Еңбек журналына жазыл деп айтамын ғой. Сосын ол біреу шығып айтады, ол журнал қай тілде шығады? Қазақ тілінде. Жақсы ғой, бірақ оны біздің балаларымыз оқи алмайды ғой. Сосын мен айтамын, мынау қалай енді кілең қазақша, қазақ ауылы отырып, неге балаларыңыз қазақша оқытпайсыздар деймін. Сонда не айтады дейсіз ғой? Залдан біреу шығады, біреу екі, мынау біздің ауылымызға дұшпан кепті, мынау жау кепті, мынау бізді бұзайын деп жүр, балаларыңызды қазақша оқытты деп жатыр. Ертең балаларымыз күн көрмей қалады ғой. Мен осыны өз құлағыммен сан рет естідім. Алматы қаласына байланысты бір нақты дерек келтіре аласыз ба? Мысалы келтіремін, Алматыда жалғыз-ақ қазақ мектебі болды. Жалғыз-ақ қазақ мектебі болды. Ал енді қазір тек қазақ мектебінің өзі 60-тан асып 70-ге жақынды. Ішкілдің мәселесі де сол кезде мен жаңағы біздің ауылдың өзі, мен ауылымды жаздым ренжіді. Ауылымызды көркейтеміз деп жазыпты да, ауылды көркейту үшін ішкілікті қоймайсыңдар ма десем, ол маған ренжіді. Осындағы жазушылар көкелеріміздің өзі, біз жасымыз үлкен кісілер ғой, ішетін жүз грамымызды қызғанасың ба? Қазір иншалла ауылға барсам енді арақ қоймайды. Ол мен енді тіптен оны айтпайтын болдым. Сондықтан мен өзім бақыттымын деп есептейтінім, менің армандаған өзімнің жазған нәрселерімнің біразының жүзеге асқанын көзіммен көрдім. Аға, енді мынау сіз Жүргенов атындағы өнер академиясында дәріс бересіз қазір. Енді мынау біз енді жас пен үлкеннің жаңағы жаңа мен ескінің арасында бір өзінше бір келіспеушіліктің болуы заңды десек те, сіз бүгінгі жастарға қарап неге қынжыласыз, жалпы неге үміт артасыз? Енді мен ең бірінші жастарға, мен бірінші қызығам. Бұлардың мүмкіндігі біздің кезімізден әлдеқайда мол болды, әлдеқайда жақсы болды. Бірақ осы мына кітапты көбірек оқыса деп мен тілеймін. Мына бүгінгі жастарымның тілекті, мысалы ертеден кешке дейін интернетке көп қарай бермей, кітапты көп оқыса, сосын кез келген студент, мен балаларыма екіталып қоямын. Бірінші, адам өмірден өз орнын табу үшін бірінші жақсы өзінің қолынан келетін мамандықты игеру, оқуға соған түсу, екінші өзіне лайық, өзіне жаңағы тату тәтті өмір сүретін дұрыс жар табу. Осы екі мәселе шешілсе, оның болашағы жақсы болады. Аға, енді мынау адам бойындағы қандай қасиетті ерекше бағалайсыз? Енді мен ең бірінші адам бойындағы еңбекқорлықты бағалаймын. Студиямызға келіп, өзіңіздің ойлы да мағыналы әңгімелеріңізді ортаға салғаныңыз үшін ұжымымыздың атынан алғыс білдіремін сізге. Алла сізге қуат берсін. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы болған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі жазушы, драматург, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының және құрмет орденінің иегері Сұлтанәлі Балғабаев.
Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше аман сау болыңыздар.